Шығыс Қазақстанда коронавирус жұқтырған оқушылар саны 42-ке жетті. Олардың 21-і кезекші сыныптарда, ал қалғаны онлайн оқып жүрген. Қауіпті вирус алғашқыда Алтай ауданында тұратын баладан анықталған. Ал қазір бұл тізімге Өскемен, Семей, Риддер қаласы және тағы басқа 5 аудан қосылды. Ал індетке шалдыққан Оралдағы 2 мектеп оқушысының жағдайы бірқалыпты. Балалардың бойында ауру белгілері білінгенде анасы мектепке жібермей дәрігерлерді шақыртқан. Осының нәтижесінде вирус кең тарамаған. Балалармен қарым-қатынаста болған адамдардың арасында індет анықталмады. Соған қарамастан мектепте карантиндік шектеу енгізілді. Қазір өңірдегі балабақша мен мектептерде күнбе-күн мониторинг жүргізіліп отырады. Амбулаторлық деңгейде үйінде ем алуда. Себебі жағдайы жаңағыдай бір қалыпты болған себептен медициналық қызметкерлер үйінен тиісті емін алуға жолданған болады. Әкесі де үйден ем алуда. Қарым-қатынаста болған оқушылардың барлығы да жағдайлары бір қалыпты. Бұларда да оқшауланып, ПТР сынама алынып, бұл болымсыз нәтиже көрсетті.